Таза ауада серуендеу көптеген дерттің алдын алуға ем. Ал өкпе қабынуымен ауырған кезде күн сәулесі мен ультракүлгін сәулелердің пайдасы көп. Сондықтан науқас жатқан бөлменің терезесін ашып, күнделікті тазартып тұру маңызды. Өкпе қабынуы кезіндегі күтім туралы иммунолог маманның кеңесіне құлақ түрелік. Бұл дегеніміз дұрыс тамақтану. Синтетикалық дәрумендерге әуестенбеу керек. Ағзаға қажетті ақуыз, көмірсу және өзге де дәрумендерді азық түліктерден алған жөн. Тағы бір айта кететіні уақытылы ұйықтау. Оны да естен шығармаған жөн. Қазіргі кезде адамдар аз ұйықтайды, бірақ кемінде 8 сағат ұйықтау керек. Денесі қалдырап, жаураған науқасты қымтап жауып, ыстық шай ішкізіп, көкірегіне жылытқыш қойған жөн. Мұндай кезде көп сұйық ішіп, жөтелді тоқтату үшін су буы ингаляциясын жасау ұсынылады. Адам көп ортаға баратын кезде вирустардан қорғану үшін мұрынға оксалин майын жағып шыққан дұрыс. Ал ұйықтар алдында бөлмеге қабығы тазаланған сарымсақ не пияз қою керек. Күні бойы иммунитетті жақсарту үшін түрлі шөптерден жасалған қайнатпа ішкен де пайдалы. Есть лекарственные растения, которые... Иммунитетті көтеретін түрлі емдік шөптер бар. Мысалы, итмұрын, түймедақ тұмбасы, эхинацея өсімдігін демдеп ішуге болады. Ауырып еміздегенше, ауырмайтын жол іздеген жақсы. Сондықтан өкпе қабынуының алғашқы белгілері байқала салысымен, дереу дәрігер қарауына жазылу керек. Қажет ем-домды тек арнайы тағайындау бойынша қабылдау керек.